Сәлеметсіздер ме, құрметті ветеринарлық медицина білім беру бағдарламасының студенттері. Бүгін арахнология және протозология пәні бойынша жануарлардың мастигофороздары тақырыбында дәріс өтетін боламыз. Яғни бұл жерде түйе мен жылқының су ауруы, ет қоректілер мен адамның лейшманиозы туралы айтатын боламыз. Яғни бұл жерде жылқы мен түйенің су ауруы, яғни трипаносомоздар деп айтылады. Бұл жерде бұл ауру трансмиссивті ауру болады, яғни буын аяқтылар тасымалдайтын протозоид аурулар. Зақымдалған малдың дене қызуы көтеріліп, денесінің әр жерінен ісіктер пайда болып, сөл бездері ісінеді, қатты арықтайды. Су аурудың жіті және созылмалы түрлері болады. Қоздырғышы трипаносома эвансий, яғни морфологиялық белгілері жағынан басқа трипаносомаларға ұқсас, дене тұрқы 2,8, 3,2 микромиллиметр болады. Мекені қанның плазмасында, яғни бұлар қанның плазмасында тіршілік етеді. Және олар қанның ішінде жылдам қозғалады. Ұзын бойынан жарылып 2-4, ал кеде 6-ға бөлініп көбейеді. Ауру малдан сау малға қоздырғышты қансорғыш соналар жәндіктер тасымалдайды. Яғни бұл жерде трипаносома эвансийдің суреті көрсетілген, яғни микроскоппен қараған кездегі ауру қоздырғышы сипатталған. Және аурудың клиникалық белгілеріне келетін болсақ, жылқының су ауруының жасырын кезеңі 2-3 апта, алғашқыда байқаусыз дене қызбасы болады, ауру малдың денесі босаңсыйды, тәбеті қашады, денесінің әр жерінде ісіктер пайда болады, ісіктер жыныс мүшелері мен аяқтарында да болуы мүмкін. Және дене ыстығы көтерілуімен қатар тыныс алуы және тамыр соғуы жиілейді, ауруға жүйке жүйесі шалдыққан жылқының қозып алға ұмтылады, немесе сіресіп тұрып қалады. Және қанның құрамын зерттеген кезде эритроциттердің саны 2-3 миллионға дейін азайғанын байқауға болады. Және қанда анизоцитоз, яғни поликлейцитоз, және зооцинофилдер, және лимфоциттердің көбеюі байқалады. Қызбаның көтеріліп денесі дірілдеуі, терлейді, кейде жылқы жатып қалады, көбінесе су аурумен жылқы созылмалы түрде ауырады, және дене қызбасы қанда паразит көбейген кезде байқалады. Және бұл аурудың жасырын кезеңі 2-3 апта, ол жіті және созылмалы түрлері болады. Су аурудың жіті түрінде ауру түйенің дене қызбасы 40 градусқа дейін көтеріледі, түйе тершең болады, жүрген кезде тер шаршайды, көп жата береді, сөл бездері ұлғаяды, және оларды қолмен ұстаған кезде мал ауырсынады, яғни мазасызданып, тынышсызданады. Және танаудан су, көзден жас ағады, соңынан ауру созылмалы түрге ауысады. Және аурудың созылмалы түрінде түйенің жүні үрпиіп, үйісіп қалады, мезгіл-мезгіл жүйке жүйесі қозып, түйе айнала береді, аяқтары ісінеді, арықтап, құр сүлделері қалады. Су ауруының созылмалы түрі бір жылдай өтуі мүмкін. Және эпистологиялық деректерге келетін болсақ, бұл ауруға жылқы, түйе, есек, қашыр, бейім боп келеді. Сондай-ақ ит, үй қояндары, теңіз шошқасы, ақтышқандар сияқты зертханалық жануарларда бейімділік танытады. Және су ауру Орта Азия республикаларымен Қазақстанда кездеседі. Әсіресе Шымкент, Қызылорда, Атырау облыстарында, Орал және Сырдария өзендерінің алқаптарында жиірек болады. Ауру қоздырғышын соналармен қатар шақпа шыбындар да тасымалдайды. Және су ауру шыбын шіркей көп, батпақты, шалшықты, сулы, ағынсыз қара сулары мол жайылымдарда жиірек кездеседі. Және жаз бойы су ауруы трансмиссивтік жолмен таралып, күзге таман ауру малдың саны көбейе түседі. Бұл аурудың еміне келетін болсақ, су ауруды емдеу үшін азидин дәрісі 3,5 миллиграмм килограмм мөлшерінде 7% ерітінді түрінде бұлшық етке қолданылады, 24 сағатта 2 рет егіледі. Яғни ескеретін нәрсе, бұл жерде азидинді буаз түйелерге егуге болмайды, өйткені олар дәрінің әсерінен іш тастауы мүмкін. Және түйенің су ауруына қарсы жақсы нәтиже беретін дәрі наганин. Яғни бұл наганин азидиннің қоспасы. Яғни алдымен 1 грамм наганинді 3,5 грамм азидинмен қайнатылған суға
10% концентрация жасау арқылы, егу арқылы нәтижеге қол жеткізуге болады. Шетелдерде түйені су ауруы немесе сурра деп айтады. Яғни бұны емдеу үшін тимеларзан дәрісін қолданылады. Яғни бұлшықетке егу арқылы қолданылады. Аурудың профилактикасына келетін болсақ, бұл жерде су ауру бар шаруашылықтарда инвазиялардан арылту үшін көктемде, жазда және күзде мал басын кемінде 3 рет диагностикалық мақсатпен тексерулер жүргізу қажет. Яғни олардың қанын алып, микроскопиялық зерттеулер жүргізіп, яғни олардың қанында қоздырғыштардың бар жоғын анықтау арқылы диагностикалау жұмыстарын жүргізу нәтижелерек болады. Яғни ауырған малды емдеу ұзақ уақыт алады және оның өнімділігін төмендетеді. Ал егер біз профилактикалау мақсатында осы дәрілерді қолданатын болсақ, бізде малдың өнімділігін жоғалтпауға ие бола аламыз. Жануарлар мен адамның трансмиссивтік ошақты ауруы лейшманияға келетін болсақ, яғни бұлар да қарапайымдылар қоздыратын аурулар, яғни бұл жануарлардың арасында да, адамдардың арасында да өте көптеп тараған қарапайымдылар қоздыратын протозоид ауру болып табылады. Яғни бұл лейшманиоздың екі түрі бар, яғни біріншісі тері лейшманиозы және ішкі мүшелер лейшманиозы. Яғни қоздырғышы бұл терінің лейшманиозының қоздырғышы лейшмания тропика деп айтылады. Лейшманияның бұл түрін шіркейлер тасмалдайды. Және бұл эпистологиялық деректерге келетін болсақ, лейшманиоз әсіресе тропикалық және субтропикалық елдерде көбірек тараған. Орта Азия республикаларында және Кавказ республикаларында кездеседі және біздің Қазақстанның аумақтарында бұл ауру жануарлар арасында да, адамдар арасында да тіркеледі. Диагнозына келетін болсақ, лейшманиозды анықтағанда эпистологиялық және клиникалық белгілері есепке алып жүргізіледі және жануарлардан алынған жұғындыны микроскоп арқылы, зерттеу арқылы нақты диагноз қойылады. Және висцералды және ішкі лейшманиозды анықтау үшін сөл бездерінен, сүйек майынан алынған сорындыны зерттеледі және бұл жұқа жағымды препараттар Романовский гинза әдісімен боялып, микроскоппен қаралып көріледі. Лейшманиоздың висцералды түрінде бауыр, талақ, кейбір лимфа бездері 2-3 рет үлкейген, сүйек майы жұмсарып, қанға толған болады. Бұл аурудың еміне келетін болсақ, тері лейшманиозының алғашқы сатысында бас терісіндегі түйіндер аласында 5%-дық акрихин ертіндісі жіберіледі. Сонымен қатар мономицин, солицурмин, тағы басқа дәрілік заттар қолданылады. Және бұл аурудың профилактикасына келетін болсақ, денсаулық сақтау мекемелерімен бірлесе отырып жүзеге асырған көбірек нәтиже береді. Яғни бұл ауру жануарларға да, адамдарға да ортақ болғаннан кейін, яғни кешенді түрде профилактикалау шараларын жүргізсек, жоғарғы нәтижеге қол жеткіземіз. Және де ол үшін құмыты шіркейлер, жаңағы бұралқы иттер, кеміргіштер, кейбір түрлерімен күрес жүргізу қажет. Яғни құмыты шіркейлерді химиялық жолмен қыру үшін олардың өсіп өнетін жерлеріне улы инсектицидтер шашу қажет. Ірі қарамал трихономозы. Ірі қарамалдың жыныш мүшелерінде мекендейтін бір торшалы қарапайымдылар қоздыратын протозоид ауру болып табылады. Яғни бұл қарапайымдылар қоздыратын қынап пен оның кіреберісі, жатыр қабынатын, буаз сыйыр, іш тастайтын, бұханың ені қабынып, ұрық беру қабілетінен айрылатын сияқты белгілермен сипатталатын протозоидтық ауру болып табылады. Бұл аурудың қоздырғышы трихономоз фоетус, яғни пішіні алмұрт тәрізді, ал кейде сопақша келген ұзынды 8-25 микромиллиметр және ені 3-15 микромиллиметр болатындай қоздырғыштар болып табылады. Бұл аурудың эпистологиялық деректеріне келетін болсақ, малдың табиғи шағылысу кезінде жұғады, ауру бұқалардың сырттай қарағанда сап-сау болып көрінуі мүмкін, бірақ алайда ауру ластанған құрал-сайман, аспап арқылы жұғуы мүмкін. Трихономозбен әдетте шағылыс жасына жеткен мал ауырады. Трихономоз
шыққан шаруашылықтарда көптеген сиырлар қысырғалады, және де кейбір буаз сиырлар іштастайды, және құрсақтағы төлі іріп, шіріп өлуі мүмкін. Және бұқаларда ұрықтарының сапасы төмендейді, және ұрық беру қабілетінен айрылуы да мүмкін. Бұл аурудың еміне келетін болсақ, алдымен ауру малдың күтімімен емі жақсартылады. Трихиномоздың алғашқы сатысында жүргізілген ем негізі жақсы нәтиже береді. Және жатыр етін тергітіп, ішіне жиналған жалқаяқты шығару мақсатында синестрол сияқты қынаптық дәр-дәрмектер енгізілу керек. Және малдың қорғаныс қабілетін күшейту үшін, иммундық жүйесін жоғарылату үшін дәрілік заттар тағайындалуы қажет. Және алғашқыда ауруға шалдыққан сиырдың жыныс мүшелерінен глицеринге не суға ерітілген 8-10% ихтиолмен, йодпен және ядапен секілді дәр-дәрмектер қолданылу қажет. Ал бұқаларды емдеген кезде жақсы нәтиже беретін, яғни фурамонның 1% ерітіндісі егіледі, және содан соң 4 рет бұлшықетке фуразолидонның балық майына жасалған қосындысы әр 100 кг салмағына 10 мл де қолданылады. Назарларыңызға рахмет.